Тарих ағай. Сәлем, сәлем. Видео басталмай тұр, бір өтінішім бар. Бізге лайк қойыңыздар және жазылыңыздар. Себебі бұл біз үшін өте маңызды. Не үшін маңызды екенін соңында айтам. Бүгінгі тақырып Қазақстан аумағындағы металлургияның пайда болу тарихы туралы болады. Ендеше біз бастаймыз. Адамдар алғашқы металл түрін мысты энолит дәуірінде игерген болатын. Ал біздің заманымызға дейін 2000 жылдықта қазіргі Қазақстан аумағын мекендеген адамдар қола өндіру тәсілін меңгеріп, одан еңбек құралдарын жасай бастады. Қола табиғатта таза күйінде кездеспейді. Оны мыс пен қалайының қорытпасынан алады. Мыс пен салыстырғанда қоладан жасалған бұйымдар қатты әрі берік болып келеді. Ежелгі адамдардың қоладан жасалған еңбек құралдарын қолданған кезеңі қола дәуірі деп аталады. Осылайша ұзаққа созылған тас дәуір аяқталып, жаңа кезең басталды. Я, рахмет саған, робот көмекшім. Қазақстан аумағында мыс пен қалайының кен орындары көп. Мыс кенінің ежелгі орталығы Жезқазған өңірі. Ғалымдар қола дәуірінде бұл өңірден 100 мың тоннадан мыс өндірілгенін анықтады. Қалайының ежелгі кен орындары нарын және қалба жоталар болған. Шығыс Қазақстандағы Қанай және Жезқазған маңайындағы қоныстардан металл қорытатын пештердің орны мен мыстың күл қалдықтары табылды. Майлы құдық, Мало-Красноярска қоныстарынан ежелгі шеберханалардың орны анықталды. Мұнда ежелгі адамдар тас пен балшықтан жасалған қалыптарды орақ, балта, пышақ, найза мен жебенің ұштарын құйған екен. Металлургияның дамуына байланысты адамдар қоладан басқа да металдарды бұйымдар жасады. Қоныстардың орындарынан алтын, мыстан жасалған зергерлік бұйымдар жиі кездеседі. Олар самай, сырға, моншақ тізілген алқа, білезіктер, жүзіктер. Тағы бір қызықты жағдай ол қазірде кездеседі. Қола дәуірінің адамдары жыртқышсыз аңдардың азу тістерінен бойтұмар тағып жүрген екен. Қола дәуіріндегі үйлер сол заманның тілімен айтсақ, қоныстар өзендер мен көлдерге жақын болған екен. Тиісінше су жақын болған соң олар егіншілікпен айналысып отырған. Зерттеушілер осындай үйлердің жандарынан орақ, тесе, кетпек, шалғын тапқан екен. Дәл қазіргідей кімнің қолынан шаруа егінге іске икемі келеді, олардың азық түлігі көп болады және үйлері биіктеу болған екен. Яғни еңбектің арқасында дәулетті адамдар пайда болды, бай адамдар. Тағы сол кездің адамдары мал өсірумен белсенді түрде айналысқаннан соң жақсы жайылым бар жерлерге тайпалар арасында қақтығыстар болған екен. Дәл осы алғашқы адамдар сияқты біз де сіздер үшін еңбек етіп күнде видео түсіреміз. Сосын Болат деген видео монтажер түсірілген видеоның монтажын жасайды. Сіздер де бізді қолдаңыздар, бәрі жақсы болады. Болатқа сәлем, қолдарыңыздан егер лайк басаңызды, лайк баспасаңыздар, қолдамасаңыздар бізге обидно болады. Құрметті көрермен, осымен сол кездің жалпы көрінісі осымен аяқталды. Келесі тақырыпта кездескенше міндетті түрде қазақ тілді контентті қолдайық. Болат, саған сәлем, видеоны жақсы жаса. Тарих ағай.